Сәлем достар, бұл Думан Ерханат. I would have been blacked out on your ass. God. Hi everyone, қалайсыздар? Бұл Думан Ерханат, кәсіби трейдер және инвестор. Бұл видеоны бастамас бұрын менің Instagram парақшама жазылып кетіңіздер. Себебі ол жерде инвестиция трейдинг туралы лайфхактармен, күнделікті жаңалықтармен бөлісемін. Ready Player One or Blade Runner 2049 атты киноларда көрген боларсыздар. Көрмесеңіздер, естіген шығарсыздар. Бұл фильмдерде болашақта адамзаттың толықтай метағаламына көшіп жатқанын көрсетеді. Шын өмірде барлық жетістіктер мен табыс сол метағаламында қолдану үшін жасалады. Ал біз бүгін метағалам не екенін және оның бизнестер мен акцияларға қандай әсерін беретінін анықтайтын боламыз. Қандай компаниялар метағаламға кіреді? Қандай бизнес түрлері жойылуы мүмкін? Осының барлығы осы видеода талқылайтын боламыз. Ал сіз subscribe батырмасын міндетті түрде басып өз ойларыңызбен бөлісіп кетуді ұмытпаңыздар. Метағалам немесе Metaverse виртуалды шындық кеңістігі болып табылады. Метағалам біріншіден үздіксіз жұмыс істейді, ешқашан өшпейді. Екіншіден бізді цифрлық әлемге батыратын көптеген технологияларды пайдаланады. Үшіншіден өз ішінде жеке заңдар мен экономиканы жасайды. Шын мәнінде біртұтас мемлекет деп айтсақ та болады. 2021 жылы белгілі Facebook әлеуметтік желісін қалаушысы Марк Цукерберг дәл осы параллель цифрлық әлемді жасайтын жаһандық мета жобасын құру туралы хабарлады. Оның ішінде жоғарыда айтылған фильмдер мен кітаптағыдай толық өмір сүруге болады. Жаңа шындықтың негізгі белгілері. Әр адамның өз аватары болады. Ішкі процестар 3D немесе 4D голограммадағы ретінде бейнеленеді. Метаға енгендердің жаңа ғалам аясында таныс өмір сүру үшін өз үйі, тіпті өз жұмыс орны болады. Бүгінгі күні компанияның 10 мыңнан астам қызметкері оны дамытумен айналысуда. Ал инвестиция көлемі 10 миллиард долларға жетті. Ал сома әрине өседі. Бұл дегеніміз инвесторлар бұл жобаға толықтай сенеді. Ал сіз ше, мета ғаламына сенесіз бе? Өз пікіріңізді комментария қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Ал енді мета ғаламы қалай жұмыс істейді? Компания қазірдің өзінде метаверске енуге мүмкіндік беретін арнайы құралдарды жасауда. Компания қазірдің өзінде метаверске енуге мүмкіндік беретін арнайы құралдарды жасауда. Осылайша 2022 жылына қарай мета қолданыстағы шындық іс жүзінде толықтыратын арнайы құлаққаптарды шығару керек. Шын өмірді араластыру және цифрлық өмірді физикалық болмыспен біріктіру мүмкін болады. Мысалы, гарнитура бет әлпетін танып, көңіл күйді анықтай алады. Сонымен қатар көздің бағытын ұстай алады және сіздің көз алдыңызда толықтырылған шындықты қалыптастырады. Сондай-ақ гарнитура сияқты жаңа цифрлық элементтерді өмірге біріктіретін арнайы толықтырылған шындық көзілдіріктері де жасалуда. Мұндай көзілдіріктерді Google бірнеше жыл бұрын жасаған. Бірақ кейін олар пайдаланушылар арасында сенім тудырмады. Бүгінгі күні барлығына қолжетімді технологиялар бар. Қарапайым электроника дүкендерінде виртуалды шындық көзілдірігі екі форматта сатылады. Біріншісі кәдімгі күнінен қорғайтын көзілдірік түрінде. Кәдімгі Bluetooth гарнитурасының функциясы. Екіншісі VR, батырудың нақты прототипі. Бұл цифрлық процесті нағыз қатысушылар ретінде сезінудің мүмкіндік беретін компьютерлік ойындарды пайдалануға арналған көзілдірік. Соңғысының негізінде шындыққа толтыратын арнайы көзілдірік жасауға жоспарлануда. Ал мета ғалам қалай жұмыс істейді? Сіз өзіңіздің аватарыңызды мета ғаламында жасайсыз. Онда оған белгілі бір сыртқы қасиеттерді бересіз. Айтпақшы, сыртқы түрін өз қалауыңыз бойынша өзгерту мүмкіндігі бола ма? Белгісіз, әлі де аватар бұл сыртқы түрдің барлық ерекшеліктері бар нақты адамның толық цифрлық көшірмесі бола ма? Белгісіз. Сіздің иелігіңізде толықтай мета ғаламына кіру үшін арналған құралдар болады. Көзілдірік,
арнайы гарнитура, мүмкін ойын джойстиктер және басқа да қажетті технологиялық құралдар. Ал осы мета ғаламы нарыққа қандай әсерін береді? Практикада көріп отырғандай, Facebook мета ғаламның презентациясын дейін акция бағалары төмендеген болатын. Бірақ презентациядан кейін керісінше өсті. Яғни мета ғаламның дамуы кейбір компаниялардың өсуіне ықпал етеді. Олар видеокарта және басқа метаға кіру рұқсат беретін құралдар өндіретін компаниялар. Метаға софт жасайтын компаниялар өзінің финанстық жағдайларын жақсартады. Жаңа мамандықтар пайда болады. Мысал, сізге аватарыңызды салып беретін дизайнерлар, метаның құрушылары пайда болуы мүмкін. Егер сенбесеңіздер, әйгілі Minecraft ойынын мысал ретінде алып көретін болсақ, Америкада сізге көптеген адамдар өзінің құрылыс қызметін ұсынады. Ал егер сіз сұраныс жоқ десеңіз, Fiverr, Craigslist деген сайттар бар. Кіріп бағаларын өзіңіз көрсеңіз болады. Орташа баға $10,000 басталады. Әрине, кейбір индустриялық профессиялар жойылуы мүмкін, бірақ олардың орны басқа мамандықтар басады. Ал достар, өздеріңіз байқағандай, Metaverse, яғни виртуалдық осындай ғаламдар пайда болып жатуда. Бұрын біз тек қана кинодан көретін бір адамның арманы сияқты болса, қазір бір қолжетімді үйдегі зат болып бара жатыр. Яғни қазір мен мысалы кез келген сабақты немесе мен Америкада отырған ағаммен виртуалдық түрде біз отбасылық кездесулер жасай алатын, жиналыстар жасай алатын, мен сабақ өткізе алатын, немесе мен виртуалдық өмірде мен өзімнің қандай бір нәрсемді сату, тіпті бренд киімдер сатып алу, машиналар сатып алу, өзімнің кез келген қаламды жасау, сондай үлкен жағдайлар бізде пайда болуда. Осындай жағдайларда біз қалып қалмауымыз керек. Бұл болашақ емес, бұл қазіргі болып жатқан жағдай. Сондықтан бізге үнемі болып жатқан жағдаймен бірге болу керек, және де соған үйреніп кету керек. Ал сіздің ойыңыз қандай? Комментарияда өз пікіріңізді қалдырып кетіңіз. Келесі видеоларда мен басқа да компаниялардың инвестиция түрлерін және басқа тақырыптарды қозғаймыз және риск түрлерін анықтайтын боламыз. Сол үшін бізге міндетті түрде жазылып қойыңыздар, қоңырауды басып қойыңыздар. Сіздермен болған Думан Ерханат. Келесі видеода кездескенше, peace.